Өткен жылы елімізде алғаш рет енгізілген паралған қызметкерлерді ұстап беру шарасы өз нәтижесін берді. Облыс бойынша былтыр 7 азаматқа 744 мың теңгеге көтермелеу сыйақысы тағайындалыпты. Әшкереленіп жария болған істерде жетерлік. Мысалы, былтыр азық-түлік тауарларын сақтау үшін қойма бөлмелеріне анықтама беруге 20 мың теңге пара сұраған бұрынғы қалалық санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау басқармасының 2 қызметкерінің 5 жылға бас бостандығы шектелді. Мемлекеттік қызметкерлердің қылмысын әшкерелеген қала тұрғыны ақшалай сыйақысын алған. Оған республикалық қазынадан 50 айлықтық есептік көрсеткіш көлемінде ақша төленді. Кандигалиева 20 мың теңге көлемінде пара алу үстінде департамент қызметкерлерімен ұсталған болатын. Ол ақшаны 10 мың теңгесі Қырымкерееваға тиісті екен анықталып, бұның бәрі оларға Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 311 бабы 1 тармағы бойынша қылмыстық іс қозғауға негіз болып келді. Ақтөбе қаласының номер 2 сотының үкіміменен Кандигалиева және Қырымкереева пара алу бойынша кінәлі деп танылып, 5 жылға мемлекеттік қызметте санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау саласында жұмыс істеу құқығынан айыра отырып, 5 жылға бас бостандығына шектеу жазасы тағайындалды. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық факті туралы хабарлаған немесе сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте өзге де жолмен жәрдемдескен адамдарды көтермелеу қағидасының 2 тармағына сәйкес көтермелеу тағайындалып, қылмыстың ауырлығына сәйкес бір жолғы ақшалай сыйақы түрінде жүзеге асырылады. Сондай-ақ облыстық сот актілерін орындау департаментінің Темір Байғанин аудандарының аумақтық бөлімі филиалының мемлекеттік сот орындаушысы пара алу сәтінде тұтылған. Ол 2013 жылдың 1 желтоқсан айында Темір ауданы Шұбарқұдық ауылында тұратын азаматшадан бірге тұратын адамының бұрынға еліне төлейтін алиментін азайтып беремін деп 200 мың теңге көлемінде пара алған. Темір аудандық сотының үкімімен сот орындаушысы кінәлі деп танылып, 3 жылға сотталды. Сыбайлас жемқорлық дерегін хабарлаған тұлғаға 70 айлықтық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 129 640 теңге сыйақы берілген. Ал осы жылдың соңғы 5 айында өздерінен пара сұраған 4 мемлекеттік қызметкерді ұстап берген ақтөбеліктерге 444 мың теңге сыйақы төленген. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.